Ал Екібастұз қаласында бүгін 5 қабатты тұрғын үй қолданысқа берілді. Жаңа баспана Нұрлы жол бағдарламасы аясында салынған. Қоныс тойын тойлаушылардың дені Құрылыс жинақ банкінің салымшылары мен әлеуметтік аз қамтылған отбасылар және бюджеттік мекеме қызметкерлері. 23-ші пәтер. 5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы өткен жылдың 42 айында басталған. Мереке қарсаңында 80 отбасы жаңа баспанаға кіріп, қоныс тойын тойлап жатыр. Бұл жер квадрат метрі 115 мың теңге болатын. Қазіргі уақытта 90 мың теңге. Бізге өте қолайлы болып тұр бұл. Жаңа пәтер алып, қуанышқа кенелген жас отбасын Амангелді Балабеков ақсақалда құттықтай келді. Бүгінде жасы 80-ге таяған қария, жас шаңырақ иелеріне бақыт тілеп батасын берді. Әлемнен тыныштық кеткен заманда Астананы бейбіт келіссөздер алаңына айналдырған елбасына алғысын айтып, арнауын жеткізді. Екібастұз еліміздегі моно қалалардың ішіндегі ең ірісі саналады. Өндірісі өркендеген шаһарда тұрғын үйге сұраныш жоғары. Сондықтан Нұрлы жер бағдарламасымен баспана тұрғызуға 2017 жылы 2 миллиард теңге бөлінген. Осы 90 айының 13 күні біз 9 қабатты 72 пәтерге, сосын 9 қабатты 180 пәтерге үйлерді тапсыру жоспарлануда. Сонымен қатар 5 қабатты 3 үйді құрылысы жүріп жатыр. 18 жылдың мамыр айында біз іске қосамыз. Жылдың соңына дейін Екібастұзда 300 отбасы баспаналы болады. Ал 2020 жылдарға қарай 2,5 мың шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Халқының саны 150 мыңнан асатын кеншілер шаһарында баспана мәселесі біртіндеп шешімін тауып келеді. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.